Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар, студияда Алмат Хамид, сурдалдырмада Марат Жақсылық. Бүгін көретіндеріміз. Жаңа жылды кеген жұрты жақсы жаңалықпен бастап жатыр. Ұзынбұлақ ауылында жаңа мәдениет үйі қолданысқа берілді. Қазақ радиосының ғасыр тойы Алматы облысында басталды. Биыл ұлттың үніне айналған Қазақ радиосына 100, Шалқарға 55 жыл. Облыс дзюдошылары тышқан жылынан табыспен шықты. Жуырдағы Қазақстан чемпионатында жерлестеріміз 5 медаль жеңіп алды. Қазақ Шалқар радиолары Қазақтың рухани тірегі ұлт үні. 2021 айтулы жыл. Қазақ радиосының ғасырлық мерейтойы, Шалқар радиосының негізі қаланғанына 55 жыл. Атаулы қостата ел өңірлерінде тегіс аталмақ мерейтойлық шаралар бүгін киелі Жетісу жерінен басталды. Қос радио жұмы журналист Бесен Құрамбектің екінші қарашаңырағына айналған журналистер үйіне арнайы келді. Марқұм рухына тағзым етті. Әріптестері отандық телевизия тарланын еске алып, оның өзіндік журналистика мектебін қалыптастырғанын атап өтті. Бесекең енді алашқа ортақ тұлға, сонымен қатар Бесекең Қазақ радиосына деген құрметі ерекше болатын, Шалқар радиосына деген ықыласы айрықша еді. Бейсекеңнің рухы да шат болсын, осы Бейсекеңе деген біздің радио ұжымының құрметі болсын деген ниетпен бірінші ат басын Бейсекең арналған бұрыштан бастап, Бейсекеңнің рухына құран бағыштадық, Бейсекеңнің аруағы шат болсын. Қазақ радиосы мен Шалқар радиосы – ұлттың үн жариясы. Қазақ радиосының 100 Шалқар үнжариясының мерейлі жылы Ілияс Жансүгіров атындағы мәдениет сарайында салтанатты ашылды. Өңір басшысы атынан қос ұжымды облыс әкімінің орынбасары Рустам Әлиұлы құттықтады. Еңбегі сіңген ардагерлерді ардақтады. Қазақ радиосы тәулігіне 24 сағат әуе толқынына шығады. 60-қа жуық хабар көрерменге ұсынылады. Басым бөлігі тікелей. Бүгінде радионың алтын қорында 100 мыңнан аса жинақ бар. Жыл сайын үнжария жұмы ізденісте тың дүниелерді тыңдармандарына ұсынады. Жалпы жақсы жаңалықтары көп. Өздеріңіз білесіздер, бұрын тек қана радио толқын арқылы тарайтын болса, қазір біз Қазақ радиосының студиясы арқылы, бұл Шалқарда да бар, мынау бейне әлеуметтік желілерді қосып отырмыз. Кәдімгі біздің тыңдаушылар телеарнаның форматында жағдайда да өздерінің көріп біліп пікірлерін білдіре алады. 100 жылдықтың аясында Қазақ радиосының тарихынан сыр шертетін арнайы радио мұражайын жасақтамақпыз. Сонымен қатар осы радионың тарихынан сыр шертетін арнайы кітап «Радио шежіре» деген атпен оқырмандар қолына тимекші. Ал Шалқар радиосы 1966 жылы 1-ші қаңтарда алғаш хабар таратқан еді. Бүгінде тек мемлекеттік тілде ақпарат тарататын бірегей радио 18 сағат әуе толқынына қосылады. Бұл радионың ерекшелігі сол, тек қана Қазақтың ұлттық музыкасы мен төл өнерін дәріптейді. Шалқардың барлық журналистері осы бағытта Қазақтың үнін, Қазақтың тарихын, Қазақтың әдебиетін, мәдениетін бүкіл халыққа жеткізу үшін таңның атысы күннің батысы маңдай терін төгіп жатыр. Шалқар тек қана ғасыр жұмысын атқарып, бүкіл халыққа өзінің үнін жария етіп кетті. Біздің радиомызды жалпы Қазақстан аумағының 64% тұрғындары тыңдайды десек, оның ішінде статистикалық деректер бойынша осы Жетісу өңірі Шалқар радиосының көп тыңдармандары шоғырланған аймақ деп айтуға негіз бар. Сондықтан да алдағы уақытта осы Жетісу өңірімен ары қарай да байланысты нығайта бермек ойымыз бар. Жетісуда өткен ақпараттық саланың салтанатты жиынының қолдаушысы өңір басшысы, ұйытқысы мәдениет басқармасы. Мерейтойлық шаралар енді еліміздің өзге өңірлерінде жалғасады. Қорытынды жиындар Алматы мен ел астанасында өтеді. Меруерт Қыдырбайқызы, Нұржан Мұқанов, Жетісу телеарнасы. Жаңа жылды кегендіктер жақсы жаңалықпен бастап жатыр. Бүгін ауданға қарасты Ұзынбұлақ ауылында жаңа мәдениет үйі қолданысқа берілді. 180 орындық келбетті келіскен нысан жұмыспен қамтудың жол картасы аясында жаңартылған. Сәрсенбінің сәтінде руханият ордасының лентасы салтанатты түрде қиылып, көп игілігіне табысталды.
Ақбастау мәдениет үйінің жаңартылуын ұзынбұлақтық тұрғындар көп күтті. Соңғы 8 жылда мекеме әбден ескіріп, жабылып қалған. Шатырынан еденіне дейін тозған, қыста жылыту мүлде мүмкін болмады. Қараусыз қалғандықтан ауылдағы ағайын қайта жаңғыртылуынан үміттерін де үзген. Былтыр жұмыспен қамтудың жол картасы бастамалғанда бірінші болып ауылдықтар осы нысанның жөнделуін сұрапты. Көп күткен тілеулері жыл басында орындалып, енді міне сүйіншілеп жүр. Ұзынбұлақ ауылының тұрғындарына бір ерекше қуанышты жыл болып тұр. Өйткені мына мәдениет үйі 2014 жылдан бері жабылу тұрған болатын. Күрделі жөндеуден өтіп, қазір ауылдың тұрғындары өте қуанышты. Бұл қазір мәдениет үйінің сондай жасаған құрылыс, өте құрылысын сапалы жасады. Біз көріп жүрдік, адамдар тұрғындар келіп көріп жүрді. Мен қызмет жасап жатқаныма 10 жылдың жүзі болды. Негізінен бүйірмесін жетекшісімін. Вокал үйірмесі бар, аталар үйірмесі, әжелер үйірмесі. Ауыл тұрғындар үшін үлкен қуаныш болып жатыр. Мәдениет үйіміз ашылып. Қосқабатты жаңа нысанның аумағы 1200 шаршы метр. Заманауи жылы жарық 8 кабинет, 6 үйірме жұмыс істейді. Ауыл жастары бос уақытында келіп оқу сауатын ашуға арналған кітапханада қарастырылған. Көрермен залы 180 орындық. Мәдени өмірден бөлек мұнда спортты серік етуге де мүмкіндік бар. Мекемеде арнайы бокс залы мен спорт залы қатар салыныпты. Алғашқы күннен ақ тұрғындардың жасы бар, үлкені бар, шынығып жарысып жатыр. Бұрын мектепте ойнадымыз, қазір мына мәдени күрделі жөндеуден өткені байланысты осы жерде қуаныштымыз осы жерде өтетін осы ауылымызға керек еді жастарға. Іргетасы 1988 жылы қаланған нысанның келбетін адам танымастай етіп өзгерткен Энергострой проект жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жол картасы арқылы құрылысын небәрі 8 айдың ішінде аяқтады. Сыртқы абаттандыру шаруаларында қатар атқарған. Кіреберістен қиыршық тас, асфальт төселген. Жалпы бұл жұмыстарға қазынадан 351 миллион теңге бөлініпті. Жұмысын маусым айында бастадық, уақытында бітірдік. 80 адам жұмыс істеді, 40 адам осы жергілікті ауылдан істеді. Уақытында бітірдік, карантинге қарамай. Жылытуға кәтеліне орнаттық, қазандық. 1500 квадрат метр, соның шаршының қазір іші жіп жылы. Барлық сақынасында жасадық, барлығын жасадық. Араға 8 жыл салып мәдени өмірі жанданған ауылдағы ғайын бұл күні руханият ордасына тегіс келді. Кезінде Бибігүл Төлегенова өнер көрсеткен сахнадан құттықтаулар естіп мәре сәре. Жыл басынан бастау алған қуаныш жыл бойына жалғассын деп тарқасты. Камшат Мұхамеджан, Абылай Құттықбай, Жетісу арнасы, Кеген ауданынан. Сіздің дауысыңыз маңызды. Алматы облысының әскери қызметкерлері алдыға Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісімен мәслихат депутаттарының кезекті сайлауына дайындықты бастады. 15-ке жуық әскерге шақырушылар сайлау учаскесіне барды. Ел ертеңі мемлекетіміздің әр азаматын алаңдатады. Сондықтан республика тұрғындары өз кандидаттары мен партияларын таңдаудың алдында тұр. Қазір жер-жерде дайындық жүріп жатыр. Нөмірі 18-404 әскери бөлімі де саяси науқаннан тыс қалған жоқ. Сайлау қарсаңда әскерге шақыртушылар дауыс беру шарттарымен танысу үшін сайлау учаскелерінің біріне әкелінді. Біздің 18-404 әскери бөлімінің мерзімдегі әскери қызметкерлері 10 қаңтар 2021 жылы Қазақстан Республикасы парламент мәжілісінің және мәслихат депутаттарының сайлауына қатысады. Біздің әскери бөлімнен 370 әскери қызметкер қатысады. Және де осы әскери қызметкерлермен бүгін біз жаңағы дайындық жұмыстарын жүргіздік. Сайлау учаскелеріндегі қауіпсіздік шаралары қатаң. Ғимарат іші алдын ала залалсыздандырылды. Кіреберісте барлығы дене ыстығын өлшетіп, антисептик қолданады. Бір сөзбен айтқанда сайлаушылар үшін барлық жағдай жасалған. Бүгін сайлауға келдік. Командирлеріміз бізге қалай сайлау керектігін, қалай дұрыс жасау керектігін түсіндірді. Біз 10 қаңтар күні келіп, өз даусымызды өзіміз таңдаған партияға береміз. Қазақстан Республикасының мәжіліс, парламент мәжілісінің сайлауына қатысуға мүмкіншілік алғаныма өте қуаныштымын. Айтпақшы, бүгін 15-ке жуық мерзімді әскери қызметші сайлауға дайындықтан өтті. Қалған 300-ден аса әскери қызметкерлер сайлау учаскесіне 10 қаңтарға дейін келе алады. Ұлан Серікұлы, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы. Ем алып жатқан науқастар да сайлаудан қалмайды.
Дауыс берет, қалалық көпсалалы ауруханада ол үшін бар жағдай жасалған. 10-шы қаңтарда 1012 сайлау учаскесінде дауыс беру жабық түрде өтеді. Яғни осы денсаулық сақтау мекемесінде емделіп жатқандар ғана өз таңдауын жасауға құқылы. Сырттан ешкім келіп дауыс бере алмайды. Қазір талаптардың барлығын мамандар түсіндіріп жатыр. Дәрігерлер де саяси науқанда белсенділік танытпақ. Оларда ақхалатты әріптестерін дауыс беруге шақырады. Бұл сайлау болашақ үшін маңызды екенін айтады. Біз өз болашағымыздың көркеюіне, медицина саласының болашағын көретін партияға дауыс беруге өз әріптестерін шақырамын. Қыс қаһарына мінді, қытымыр аяз қыспаққа алды. Өңірде сынап бағанасы күндіз -12-13 градусты көрсетсе, ал түнде 30-35 градусқа дейін төмендейді. Мамандардың айтуынша, бұл аяздың алғашқы толқыны ғана. Тақырыпты тілші тарқатсын. Сықырлаған сары аяз қала жұртын әбден әбігерге салуда. Салдарына жеке тұрғын үйлердегі газ құбырлары қатып, тұрғындар көгілдір отынсыз қалды. Сарышынақ аяз кесірінен әсіресе қала маңындағы Еркін Өтенай ауылының тұрғындары зардап шегіп отыр. Қазтрансгаз аймағы мекемесіне күніне 200-ден астам арыз түседі екен. Күніне 200-ден астам заявка түседі. Соның 90-95%-ын орындаймыз. Кейбір абоненттер, мысалы, келесі күнге халық палатын жағдайлар болады. Өйткені, мысалы, аварийный бригадалардан бөлек, бізде ремонтный бригада бар. Олар, мысалы, системада газ қатып қалғаннан кейін, мысалы, средний давление дейміз, шыққан выход из земли дейді да, сол жер қатып қалады. Соны ремонтный бригада істейді. Сол кейде, сол келесі күнге халық палатын жағдайлар болады. Аяздың бұл бірінші толқыны дейді синоптер. Айтуларынша, қазір облыста ең суық ауа температурасы Матай мен Лепсі ауылында. Қазір бұл елді мекенде түнде -35 градус, ал күндіз -20 градустан көтерілер емес. Қатты суық бізге келе жатыр, арктикалық антициклон дейміз, сол Сібір жақтан. Енді ол уже жылжыватыр, енді кішкене жылы болады. Ол бірінші толқын болып тұр аяздың, екінші толқын ол уже екінші декадада, екінші деканның аяғында болады. Крещенский морозы дейміз ғой, сол уже шамамен 30 градусқа кетеді. Төтенше жағдайлар қызметінің мамандары азаматтардан алыс сапарға шықпауын сұрайды. Барлық бағыттағы тас жол ашық, дегенмен сақтықта қорлық жоқ. Болжам бойынша қатты аяздар апта соңына дейін сақталады. Елдана Сәрсенбаева, Хабит Хабдырахманов, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Коронавирус бойынша елдегі ахуал. Бір тәулікте 742 адамнан тәж вирус анықталды. Оның 114-ті Нұрсултан қаласында тіркелген. Қауіпті дерт мұнан өзге Атырау облысы мен Алматы қаласында көптеп анықталды. Жалпы республика бойынша коронавирус инфекциясынан 23 мыңға жуық науқас ем қабылдауда. 5212 стационарда 17579 амбулаторлық жағдайда. Жалпы елдегі эпидахуал көңірген жүтпейді. 299 адамның жағдайы ауыр, 44 науқас өкпені жасанды желдету аппаратына қосылған. Ал енді әлемнен бірер ақпар. Ирандықтар парсы шығанағында оңтүстік Корея туымен жүзіп бара жатқан мұнай танкерін ұстады. Ал Украинада жаңа жылда әрленген жасыл шыршалар қайта пайдаға жаратылуда. Осы және өзгеде шетел жаңалықтары келесі топтамада. Иран парсы шығанағында оңтүстік Корея туымен жүзіп бара жатқан мұнай танкер ұсталды. Ақпарат көздеріне сүйенсек, Сауд Арабияның Әл-Джубайл портынан шыққан кеме. Теңізде экологиялық талаптарды бұзған. Жалпы портта 20 экипаж мүшесі бар танкер. Иранның Бендер Аббас портына жеткізілді. Ал оңтүстік Корея сыртқы істер министрлігі де танкердің ұсталғанын растап, оны тез арада босатуын талап еткен. Оқиға Сеул мен Тегеран арасында қарым-қатынасын шиеленісуі кезінде болып отыр. Себебі оңтүстік Корея ақыш санкциясына байланысты Иранның банктердегі 7 миллиард доллардан астам қаржысын боғаттаған. Жаңа жылда әрлеген жасыл шыршалар Украинада қайта пайдаға жаратылды. Қазір Киев қаласында қылқан жапырақтарды қайта қабылдау бекеттері жұмысын бастады. Қала бойынша 15-ке жуық қабылдау пункт ашылды. Яғни, кез келген тұрғын шыршаларды тегін өткізіп, табиғатқа аз да болса, үлесін тигізе алады.
Ал Боливияда болган суу тасқынынан жергиликтүү тургундар зардап шекти. Табигат апатынан 4 адам көз жумду. Мамандар опат болгондордун саны әлі де өсүү мүмкүн экенин айтады. Буган аумакта бир нече күн жауган бушак менен толассыз жауган жаун себеп. Жалпы табигаттын тосун мүнөзүн өнөрдө буркасын жел согуп, бир нече үйгө закым келген. Казыр аймакта куткаруу жумуштары жалгасууда. Топтаманы Галамтор акпараты менен дайындаган Шергил Улан жетсүү телеарнасы. Ашық диалогтық кездесу облыс тұрғынының өтінішіне сәйкес құқық қорғау органдары мен мемлекеттік қызметкерлері қоғам белсендісімен кездесті. Жиынға ұйытқы болған антикор орталығы болса, өтініш облыс тұрғыны публицист әрі журналист Әділ Еділұлы Мұқашевтан келіп түскен. Ол өңірдегі контрафактілік спиртті сату, сондай-ақ ішкі істер органдарының қызметінде сыбайлас жемқорлыққа тәуекелдерді жоғары деңгейде деген ойды ортаға салды. Құзырлы орган өкілдері мен жауапты сала мамандары бұл пікірге қатысты сын ескертпелерін түртіп алды. Алдағы уақытта бұл жөнінде арнайы бірлескен жоба құрып, жұмыс істейтіндіктерін жеткізді. Сонымен қатар Әділ Мұқашев әр ауданда аудандық полиция бөлімінде этносаралық татулықты нығайту бойынша қоғамдық кеңес құру керектігін де тілге тиек етті. Осында жиналыс болу керек. Жылына бір рет жоқ дегенде жылына бір рет біз жиымыз керек, айтымыз керек. Мысалы, бүгін келдік па бүгін? Ал январь күні келдік. Мәселен, проблеманы айттық, қойдық. Жігіттер айтып, көп не, апландарын жұмыстары көп. Енді бір жылдан кейін тағы да кездесейік, сұрайық. Осы бір жылдан өтті, не істеді, не қойды деген деді. Жаңа өтініш білдірушінің тарапынан, яғни қызметкерлердің коррупцияға деген жол беру фактілері деген, яғни бір сөздер айтылды. Бұл бағытта біз өз тарапымыздан қандай да бір заңға қарамашылық әрекеттер сізге белгілі болса, болмаса жалпы тұрғындарға айтатынымыз. Бізге хабарласа аласыздар, не болмаса жаңа колл-центрге 14-14 хабарласып, бізге ақпарат берсеңіздер, біздің тиісті қызметкерлер жан-жақты өз жұмыстарын жалғастыратын болады. Қызылға өтіп, қапал болды. Талдықорғанда автобус жүргізушісі бағдаршамның қызыл түсіне өтіп, жол ережесін бұзған. Заңсыз әрекет әлеуметтік желіге тарап кетті. Бейнежазбада қоғамдық көлік тізгіншісі заңға қайшы бағыты түсіп қалыпты. Облыстық полицейлер мұны әлеуметтік желіні мониторингілеу кезінде анықтайды. Қазір ол әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Жолаушылар қауіпсіздігіне бейжайлық танытқан үшін де ескерту алды. Қазір тәртіп сақшылары осыған ұқсас жол ережесін сақтамаудың алдын алу үшін қоғамдық көлік жүргізушілері және автопарк басшылығымен түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Естеріңізге сала кетейік, облыс аумағында бүгіннен бастап құқықтық тәртіп жедел алдын алу іс-шарасы басталды. Пранк жасаймын деп бастары дауға қалды. Еңбекшазақ ауданында көлік терезесін шағып, сол әрекетін ғаламторға жүктегендер жауапқа тартылды. Әлеуметтік желіде халықтың назарын аудармақ болғандар ісін полиция қызметкерлері мониторинг жүргізу барысында анықтаған. Олардың ақпарынша, бұл жағдайға байланысты ешқандай арыз шағым түспеген. Бірақ ұсақ бұзушылық жасағаны үшін Алмалы ауылының 21 жастағы тұрғыны мен Volkswagen Passat автокөлігінің иесі және Есік қаласының 26 жастағы тұрғыны ұсталды. Оларға әкімшілік хаттама толтырылды. Шешім қабылдау үшін іс сотқа жолданды. Ал әлеуметтік парақшада оқырмандарын арттырмақ болған азаматтар жасаған әрекет үшін халықтан кешірім сұрады. Мен дос балам болады. Мен көлік иесімін. Абжарым Елмұрат тұрады. Мен сіздерге айтам, енді қайда алмаңыздар. Бұл үшін заңды түрде құқықтар бар екен. Қолданатын. Сондықтан қайда алмаңыздар сұраймын. Кешірім сұраймын. Десанттық шабуылдау әскери бөлімшелерінде кезекті оқу жаттығу өтті. Дайындық Алматы, Қапшағай және Талдықорған қалаларындағы әскери алаңда болды. Онда сарбаздар Ми-17 тікұшағынан 4 сериялы парашютпен секірді. Десанттық шабуылдау әскерлерінің кезекті оқу жаттығуына сарбаздар дайындықпен келді. Парашют асау мүсірлерін жинап, бөктеуде бақ сынасты. Барлық тапсырмаларды жылдамдыққа орындады. Жалпы бұл дайындықтың мақсаты әскерилердің біліктілігін арттырып, дайындықтарын пысықтау. Парашюттан жеке құраммен секірмес бұрын алдын ала дайындық жүргізіледі. Мұндай әдістер оңайынан қиынына қарай 7 бөліктен тұрады. Дайындықтың соңғы кезеңінде 76 жаттығу орындалады. Соңғы кезеңінде сарбаздың бөлімшеден бастап, секіріп жерге қонған сәтіне дейін пысықталады. Десанттық шабуылдау әскерлері үшін жаңа оқу кезеңін парашютпен секіруден бастау дәстүрге айналған. Бүгінде 450-ден астам әскерилер әуеден секірді. Олардың 200-і шұғыл әскерге шақырылғандар.
детства мечтал попасть. Қазақстанның әуе қорғаныс күші сарбаздарының қатарына ілігуді бала кезден армандадым. Енді арманым орындалып, 35-ші десанттық шабуылдау бригадасында қызмет етемін. Бүгінде біз әуеде секіруге арналған жаттығулардың бірнеше элементін орындадық. Біраз қобалжып тұрмын. Дегенмен де, отан үшін біз бәріне де дайынбыз. Жеке құрамды тәрбиелеудің ең тиімді әдісі өзіңді үлгі ету. Әскерлердің пікірінше секіру алаңында барлығы бірдей. Аспан десантшыларды қатардағы жауынгерлер мен генералдарға бөлмейді. Бірақ әскерге шақырылушылар өз қатарларындағы әскерлердің командирін көргенде, олар айтарлықтай көтеріңкі көңіл-күйге бөленді. Сондықтан да әуе десанттық шабуылдау күштерінің командирі генерал-майор Қаныш Әубәкіров тік ұшақтан бірінші болып секірді. Қазақстанның әуе қорғаныс күші қызметкерлерінің өз дәстүрлері бар. Біз парашюттан алғаш рет секіргеннен кейін бөлімше командирлері әр қайсымызға көк сүті берет берді. Әуе десанттық күштері элиталық санатқа жатады, сонысымен де мәртебелі саналады. Осыған сәйкес көк берет киюшілерден сұралатын талап та жоғары. Мадина Неспек Қазақстан Республикасы қорғаныс министрлігіне қарасты Қапшағай гарнизонының баспасөз қызметінің көмегімен. Алматы облысының дзюдошылары тышқан жылын табыспен аяқтады. Жуырда өткен Қазақстан чемпионатында жерлестеріміз 2 алтын, 1 күміс және 2 қола медаль жеңіп алды. Осылайша жетісулық атлеттер командалық есепте 3-ші орыннан көрінді. Айта кетейік, ел біріншілігі ерлер мен әйелдер арасында Ақтау қаласында ұйымдастырылды. Қазақстан біріншілігінде аса ауыр салмақта Алматы облысы намысын Камила Берліқаш қорғады. Өткен жылы ел чемпионы атанған жерлесіміз бұл жолда бас жүлдеден басты үміткер болды. Ол алдын ала кездесулерінің бәрінде қарсыластарын айқын басымдылықпен ұтты. Финалда солтүстік қазақстандық балуан Назгүл Маратова мен күш қарымын сынады. Ол да Қазақстанның жазғы спартакиадасында жеңімпаз атанған дзюдошы. Шешуші сайыс тартысты өтті. Нәтижесінде түрлі әдіс тәсілдерді сауатты орындап, жақсы дайындық деңгейін көрсеткен Камила қатарынан 2 рет ел чемпионы атанды. Жарысында жаңағы октябрь айында бізде бір айлық сбор өтті Аиба базасында. Одан кейін бір жеті демалып үйде Шымкент қаласында Биг спорт комплексінде бір айлық тағы да сбор өтті. Сол сборлардан өткеннен кейін біз Ақтау қаласына жарысқа барып, сол жақта Қазақстан чемпионатында күрестік. Жоспар бұйыртса жаңағы гран-при, гран-сламдарда жеңімпаз болып, Кубок Европа бар, Кубок Азия бар, және чемпионат мергерлер, және чемпионат Азия. Солардың бәрінен орын алып, очко жинап, олимпиадаға іліну. Камила Берліқаштан бөлек ел біріншілігінде Алматы облысының тағы 15 спортшысы өнер көрсетті. Олардың ішінде елу өкелі салмақта бақсынаған Нұрсұлу Ералиева ел чемпион атанды. Гүлназ Нұрдина мен Жанар Қашқын қола медальді алқасына тақты. Ерлер арасында Дамир Болатбеков екінші орыннан көрінді. Жетісулық балуандардың бұл нәтижесін мамандар жақсыға бағалап отыр. Өз ойлаған мақсатымызға жеттік, балалар көңілден шықты. Кішкене болса да балалар дайын болды, дайындалып жүрді. 2021-ге балалар дайындалып жатыр. Алдымызда гран-при бар, Кубок Азии бар, чемпионат Азии бар, мир бар. Енді оғанда соған дайын, алдымызда дайындық соған. Алматы облысының балуандары қаңтардың 9 күнінен бастап Шымкентте кеңейтілген оқу-жаттығу жиын өткізеді. Артынша ақпанда Ташкентте жалау желбіретін халықаралық турнирде өнер көрсетеді. Жарқын Нұрланұлы, Жасұлан Шымкенже, Жетісу телеарнасы. Қадірменді көрермен, бүгінгі айтар ақпараттар легі осы болды. Келер күні амандықта ауышайық.